Сүйкімді аққу жазып қанат ері, біздің көлден ұшып қонып. Мүташ, қалай жан? Ойбай, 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 ойбай. Көтім, ойбай. Е, қысталақ, қашсылай. Алшы ана великті, асықсын мен. Тұршы, шетке қашшы. Егел, кімді қаққанын білесің ба сен? Кімді қақтым? А? Кімді қақтым? Е, кімді қаққанын Кімді білесің ба? қақтым? Е, сен лауазымды адам. Ауылдың әкімін қағып отырсың. Не болыпты? Мүташ, шығыңдаршы бер, көрсетейік мынаған. Е, ауылдың әкімі боласың ба, Асхат Тарғынның інісі боласың ба, Серік Ибрагимовтің саксофоны боласың ба, Кенжебектің шылдырмағы боласың ба, Нұрболат Абдуллиннің түймесі боласың ба, қызық емес екен маған, е. Түсіндің ба? Жоқ, ал, ал велигіңді. Төбелесесің ба? Қысталақ, соның бәрін жаттағанша. Заң жаттамайсың ба сен? А? Серік Ибрагим саксофон ойнаған ғой. Түзе бер, е. Е, Еркен, еркексің ба? Давай, давай, давай. Кел, нақ, төбелесеміз. Төбелесеміз, е. Еркен, Еркен, нақ. Еркен, е. Е, Еркен, е. Е! Әй, балам, ешкім жоғалып кетті. Ешкі жоғалып кетті дейсіз ба? Иә. Так. Мына жерге арқандап қойған едім. Аха. Бір қара двухсотка Тойота өтіп еді, сол салып алып кетті ау деймін шамалы. Қай жылғы апа? 2018. А, цветі қандай? Қара рестайлинг. А, объем неше? 4-те 6. Свежий пригон ба? Свежий пригон. Міне, мынау келе жатқан машина соған ұқсайды. Е, мынау ма? Иә, сол. Заркумов Ерболат, мен осы ауылдың менті боламын.